Бәріңізге сәлем, Желеде Ақсұңқар әскери танымдық арнасы. Бүгінгі бейнеролик Орталық Азия мемлекеттерінің қолданысындағы ең мықты 5 әскери ұшақ жайлы болады. Сонымен, бейнероликті көру барысында сіздер өте қызықты ақпараттарға қанық боласыздар. Сол себепті арнаға жазылып, лайк басуларыңызды сұраймыз. 5-ші орында Су-25 кеңестік шабуылдаушы ұшақтар ашады. Су-25 шабуылдаушы ұшақтары қазіргі уақытта нағыз классикалық соғыс техникасы болды. Орталық Азия елдерінің ішінде Қазақстан, Өзбекстан, Түркменстан мемлекеттерінің қоластында қолданыста. Қазақстан Республикасының әуе күштерінде 14 Су-25 бар, және де Өзбекстанда 12 Су-25 бар. Ал Түркменстан Республикасы Орталық Азиядағы ең көп Су-25-терін қолданушысы, яғни атап айтқанда бұл мемлекетте 31 данасы бар екен. Түркменстан мен Өзбекстан республикалары Су-25-терді Кеңестер одағынан мұраға алып қалса, Қазақстан республикасы 90-шы жылдары Ту-95 ядролық бомбалағыштарын осы Су-25 шабуылдаушы ұшақтарына алмастырып алған еді. Қазіргі таңда Қазақстан қарулы күштерінде 14 дана Су-25-тер бар, және де олардың көпшілігі Беларусь республикасының көмегімен жаңартылуда. Жаңғыртылған Су-25-тердің қару-жарақ номенклатурасы артады, яғни мысалға алып қарайтын болсақ, Су-25 шабуылдаушы ұшақтары қазіргі уақытта R-73 жақын қашықтыққа арналған әуе зымырандарын қолданады. Олар 30 шақырым қашықтықтағы әуе нысандарын атып түсіре алады. Сонымен одан бөлек түркменстандық Су-25-тер Грузияның көмегімен Су-25КМ деңгейіне де модернизацияланған, олардың әлеуеті де қазақстандық Су-25-термен бірдей. Ал өзбекстандық Су-25-тер ауыз толтырып айтарлықтай жаңғыртудан өткізілмеген. 4-ші орын кеңестік МиГ-29 жеңіл жойғыш ұшақтарына тиесілі. МиГ-29 жеңіл жойғыш ұшақтарын қазіргі уақытта Түркменстан Республикасы менен Өзбекстан Республикасы пайдаланады. Қазақстан Республикасы өзіне қарасты МиГ-29-ларын 2020 жылдары қолданыстан шығарған, әрі осы МиГ-29-лардың орнын Су-30 әсендермен алмастыру жоспарда бар екен. Сонымен МиГ-29-лардың Өзбекстандағы жалпы саны 10 шақты, ал Түркменстандағы МиГ-29-лардың саны 20 шақты болып табылады. Қаншасы нағыз ұрысқа дайын екендігі белгісіз, алайда өзбекстандық МиГ-29-лар Беларусь Республикасында капитал жөндеуден өткізілген ұдайы қолданыста болғандықтан өзбекстандық МиГ-29-лардың әлеуеті жоғары болып табылады. МиГ-29 жойғыш ұшақтарының негізгі екі түрлі әуе зымырандарын қолданатындығы белгілі. Олардың біріншісі R-27 деп аталады. Атыс қашықтығы 60 шақырымға дейін R-27R және де R-27T деп аталатын бағыттау жүйелеріне байланысты екі нұсқалары бар. Одан бөлек жақын қашықтыққа арналған R-73 ракеталары бар. Бұларды жоғарыда айтқан Су-25-терде қолданылады. Басты мақсат жақын қашықтықтағы әуе ұрыстарын жүргізу, жоғары маневрлі әуе нысандарын талқандау болып табылады. 3-ші орын Түркменстанның қол астындағы 5 M346FA оқу-жаттығу ұшақтары еленеді. M346FA оқу-жаттығу ұшақтарының негізгі ерекшелігі, олар керек болса Су-25-тің рөлін басатын шабуылдаушы ұшақ та, МиГ-29-дың рөлін басатын жойғыш ұшаққа да айнала алады. Яғни көп мақсатты, көп функционалды. Негізгі қару-жарағы батыстық, орта қашықтыққа арналған әуе зымырандары менен және де жер бетіндегі нысандар талқандауға арналған жоғары дәліктегі бомбалар, ракеталар болып табылады. Батыстық авиациялық зымырандар МиГ-29-ның қолданысындағы әуе зымырандарынан әлдеқайда сапалы болғандықтан, сонымен қатар M346FA-дің радиолокациялық станцияларының әлеуеті кеңестік МиГ-29-лардан жоғары болғандықтан 3-ші орында еленді. 2-ші орын Қазақстан Республикасының қол астындағы Су-27 ауыр салмақтағы жойғыш ұшақтары еленетін болады. Су-27 жойғыштарын Қазақстан Республикасы Су-25-тер секілді 90-шы жылдары Ту-95 бомбалағыштарына алмастыру нәтижесінде алды. Негізгі алмастыру барысында 28 Су-27 алынған, олардың 24-і қазір қолданыста. Қазіргі таңдағы қазақстандық Су-27-лер Беларусь Республикасымен бірлесіп жаңғыртылған. Жаңғырту нәтижесінде қару-жарақ номенклатурасы артқан, сонымен қатар Беларусьтік сателлит деп аталатын радиоэлектронды күрес құралдарымен жабдықталған.
Қазақстандық су 27-лер модернизация барысында 90 шақырымға ұшатын R27 ER сонымен қатар 100 шақырымға дейін ұшатын R77 ракеталарын қолдана алады. Сонымен қоса радиолокациялық станциялар талқындауға арналған H31P деп аталатын 110 шақырымға соққы беретін дыбыс жылдамдығына 3 есе жылдам ұшатын қуатты зымырандарға ие. Орталық Азиядағы ең мықты, ең қуатты жойғыш ұшақ деген атақты Қазақстанның қолданысындағы Су-30SM жойғыштары еленеді. Қазақстан Республикасы 2015-2020 жылдар аралығында 20 шақты Су-30SM-дерді Ресей Федерациясынан сатып алған болатын. Ол өкінішке орай бір дана апатқа ұшырады. Қазіргі уақытта Қазақстан Республикасының әскери әуе күштерінде 19 Су-30SM қолданыста. Сонымен қатар 4 Су-30SM-ге тапсырыс берілген. Ол тапсырыс орындала ма, орындалмай ма әлі белгісіз. Алайда Су-30SM расымен де өте қуатты жойғыш ұшақ. Олар 110 шақырымға соққы беретін R-77-те 1 деп аталатын авиациялық ракеталарды қолданады. N-011 Барс деп аталатын радиолокациялық станциялар 150-200 шақырымдағы қарсыластың әуе нысандарын жойғыштарын уақытында анықтап қарсы жауап бере алады. Олардан бөлек Су-30SM-дер қазақстандық Хибиной деп аталатын радиоэлектронды күрес құралдарымен жабдықталған. Осының арқасында қазақстандық Су-30SM-дердің майдан даласындағы әлеуеті біршама артады. Қазіргі уақытта Су-30SM-дер Қазақстанның ең қуатты жойғыш ұшағы, сонымен қатар Қазақстан Республикасы бәлкім алдағы болашақта негізгі жойғышына айналдыруы бек мүмкін. 90 ауыз сөздің тобықта түйіні. Бірінші және екінші орындарды Сухой сериалы Су-27, Су-30SM жойғыштары еленді. Аталған жойғыштардың барлығы дерлік тек Қазақстанның қолданысында, ал үшінші орында Түркменстанның қолданысындағы M346FA жойғыштары еленді. Төртінші орында Өзбекстандық және де Түркменстандық МиГ-29-ларға түсті. Ал соңғы бестікті Қазақстанға да, Түркменстанға да, Өзбекстанға да ортақ Су-25 шабуылдаушы ұшақтары еленіп, бүгінгі бейнероликті бүгінгі топтаманы жабады. Егер бейне ұнаса, арнаға жазылыңыздар, ұнамаса дизлайк қалдырыңыздар, келесі бейнероликтерге идея тастап, комментарий қалдыруларыңызды ұмытпаңыздар, бүкіл Орталық Азия мемлекеттеріне бейбітшілік, ынтымақтастық және де бақытты өмір тілейміз. Controls.